Пештің желкесінде тұрған құманды құлағынан ұстады да кебісін сүйретіп тысқа шықты. Дала мақпал түннің құшағында маулығады. Жұлдыздар қара отқа жусаған қойдай қара аспанда жайылып жатыр. Ай жарықтық аяңдап барады. Қой төгендеп жүрген қойшы секілді құдды. Қора жақта сиыр ыңыранып жылқы пысқырынды. Иттер құбыла беттен қасқыр көргендей шабалана үреді. Сол тұстан әлдене қарағандай болды. Селк ете қалды. Бірақ анықтап қарамады. Ай иттер, иттен бетерсіңдер ғой деп зілсіз күрсінді де үй айналып кетті. Асықпай дәрет алды. Тырып басып, қораға беттеп келеді. Қораның қарсы алдында ағараңдап бір белгі тұр. Электр бағананың бетоннан құйылған іргетасы. Кісі бойынан сәл асатын бағанды көлік қаққан. Әлде мал сүйкенген, не болса да құлшылық қылған пендедей құбылаға қарай сәл-пәл қисайып қалыпты. Басындағы сымын металл жинаушылар 90-шы жылдың тоқырауында сыпырып кеткен. Бүренесі біреудің ошағында отқа жағылды, немесе белағаш болып қорасына қағылды. Ендігі қалған түбіртек ат байлап, бұзау арқандауға жарап тұр. Мал біткен, бойын қасып, арқайы келеп қызығын көреді. Иттер де қалыспайды. Ары өткен бері өткенде аяғын тіреп сарып кетеді. Бақырауық баланың бетіндей үнемі сарала, торала болып, саталданып тұратын бағанаға бұл да үйірсек, таң атпастан үйдегілердің мазасын қашырмайын дей ме екен, әлде қараңғы түнде ағараңдаған сұлбаны ес көре ме, әйтеуір ерем параннан тап осында ентелеп жететін. Имамға үйіп жамағат болар жан баласы болмаса да азан шақыратын. Бүгінде сол әдетімен жақындай бергенде әлденеге шалынып кеткені. Құдай сақтап жығылмады, тапырақтап барып түрегелді. Ой, әкеңнің деген балағат сөз тастақтың үстінде допша домалаған құман үнімен қатар шықты. Балағат сөйледің, дәретің бұзылды деді, көңіл түкпірінен күдікті ой күбірлеп. Толық айтқан жоқ әкеңнің деді ғой, деп екінші ой қарсы шапты. Аузы бұлғанбаса да ниеті бұзылды деп анау да бет бақтырмайды. Қайсы ойына жығыларын білмей аз кем дағдарып қалды. Көңіліңде титтей күмән болса, ненде ес болсын қайыра орындаған қайырлы дейтін ұстазы Самархан марқұм. Үйелеген қойдай аузынан суы ақтарылып, теңкиіп жатқан құманын алып құдық басына тартты. Қайыра дәрет алып, баған жаққа келгенде, бағана аяққа оралғы болған затты көрген. Қамыт екен. Кешегі егіс алқабын бір арбаның радуанын толтырып, топан аралас сабан әкелген. Ақшамның уақыты өтіп барады. Содан қайырылмапты. Қамыты мұнда, доғасы анда, ершігі мен желдегі екі жақта салақ қатының дүниесінде әр жерде шашылып жатыр. Күйбеңдеп жиыстырды да арбаның тәртесіне құйрық басып отырды. Қыркүйектің салқын ауасы шекпен мен жейденің арасынан саңлау тауып, қуат қашқан картең денені аяздай қариды. Иттер әлі үріп жатыр. Иесін арқа тұтып, сес көретіндей. Дауыстарында айбар бар. Ит құрлы болмадым-ау, мәу демедім. Менен гөрі бұлар жақсы. Балақтан алып балтырын қанатпаса да, қырдан дауысын асырып, қыр көрсетіп қояды деді күбірлеп. Жан қалтасынан орамал суырып, беті қолын сүртті. Шоқша сақалын саумалап тарап еді. Бір-екеуі жылынып саусағына іліге кеткені. Ай жарығы мен ақ қылшық анық көрініп тұр. Таудан ұрған таңғы самалдың ырғағымен иіліп жазылып діріл қағады. Сақалын тағы саумалады. Бүкіл ауыл ақ кигізіп, ақсарбас айтып имамдыққа тағайындағаны кеше ғана еді. Зырылдап зырқырап 40 жыл өтіпті. Ол кезде орда бұзар 30-дың жайлауына жаңадан қоныс тіккен. Бала молда деген ат сол кезде қалған жұрнақ. Жүзіне салмақ дарды үшін иегіне түбітті де қатарластарынан ертелек қондырды. Содан бері де бетін жалаңаштап көрмепті. Содан бері де сақал саумалау әдетке еніпті. Бастапқыда сақал мұрты қарғаның қанатындай қап-қара еді. Бірте-бірте бурыл тартып, бүгінде бор жаққандай аппақ. Бұл сақалмен қайда бармады, не көрмеді, не істемеді. Туғаннан азан шақырып ат қойды. Өлгеннің иман суын ұрттатып, жаназасын шығарды. Талай мақтының төрінің басында осы сақалын желбіреп, желпініп отырды. Талай марқұмның көрінің қасында сай сүйекті сырқыратып Құран оқыды. Арғы бетте алған ілім құдайсыз қоғамнан құтылған жұрттың жыртығына жамау боп, ол қысының орнын толтырғаны өз алдына, қарахан басына абырой, қара сирақ ұл қызына ырзық болған. Шекарадан өткелі естіп келген Қытай деген қыжыртпадан құтылды. Бірді екілі ішіп алып, лепірген тентектерді